Ал Павлодар облысы Көктөбе кентіндегі перзентхананың алдына аққұтан ұя салатын болды. Екібастұздың тұрғына Қайыржан Абыраев перзентхана ұжымына арнап аққұтаның мүсінін жасатып жатыр. 4 жыл бұрын осы жерде Қайыржанның ұлы дүние есігін ашқан. Тосын сый соның құрметіне жасалып отыр. Туындының авторы Қазақстанға Жанна Фриске «Джентльмен удачи» фильміндегі доценттің мүсінін жасап танымал болған Гамал Сағиденов. Аңызда қанатына сәбиді алып ұшатын құстың мүсіні аяқталуға жақын. Мүсін кәдімгі гипсокартон мен бетоннан жасаған. Мұны ғажайып өнер туындысы деуге болмас, бірақ кербез құстың кескіні аудандық перзентхана мамандарын марқа айтып, көтеріңкі көңіл күй сыйлары анық. Мүмкін ол ер жеткенде оның балалары да осы перзентханада дүние есігін ашар. Сол кезде менің әкем маған арнап жасады дейтін шығар. Апоэтизировано. Бұл отбасылық бақыттың, баққуаттылықтың белгісі. Бұл құс ұясын Беларусь елінде, Еуропа елдерінде салады. Сол елдің фольклоры бойынша аққұтан нәрестен алып келеді.